бұрындары қыз мұраты кету еді, ал қазір қыз мұраты диплом алу, ғалым болу. Армысыз көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз қыз мұраты деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 872-82. Олай болса, мен бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Бүгін бізде қонақта психолог Алма Рахымбекқызы және Жетісу келіндері орталығынан Елнұр Мұратқызы жасана. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырымыз қыз мұраты деп аталады. Жалпы екеулеріңізге ортақ сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы кәрі қыз деп айтамыз, я, отырған қыз деп айтып жатамыз. Енді кәрі қыз деген бір дөреке естіліп жатар. Қазақта бұл сөзді жаңағы оң жақта отырып қалған қыз деп те айтамыз, я, бірақ нақты анықтамасы жоқ бұл сөздің. Жалпы айтыңыздаршы, кәрі қыз деп кімді айтамыз? Мен енді кәрі қыз деп арасымен де дөрек естілгенмен, бірақ мен айтар едім, қазіргі жасқа келген қыздардың бәрі бекер жүрген жоқ. Олар қай жағынан болса да өздерінің ой-өрістерін жан жақты дамытып, білім біліктіліктерін артып, енді бір арнайы жақсы бір жетістіктерге жеткен қыздар деп ойлаймын. Менің ойым осындай. Елнұр, сіздің барлықтарыңызға иіліп сәлем бердім. Мен бұл тақырыпты ашпас бұрын өзім жайлы кішкене шолып, бәріне түсінікті болу үшін шолып өтейін. Мен 28 жасымда үлкен әулеттің үлгілі келіні, жолдасының сүйікті жары, екі баланың анасы боламын. Жап жас болып бізге не ақыл айтыватыр деп айтатын шығар. Жас болсам да жаңағы 5 жылдық отбасылық тәжірибем бар. Кішкентайымнан анамның жаңағы бойыма, ойыма сіңірген тәрбиесі, екінші анамның айтып отыратыны, оқығаным бар, көргенім бар, соның бәрін қорта келе айтқым келіп отыр. Жаңағы білесіздер, қыз баланың мақсаты, осы өмірге келген миссиясы ол ана болу. Яғни жаңағы қыз жаңағы қыз тұрмысқа шығып, жаңағы дүниеге балаларды ал келіп, сол ұрпақты саналы түрде. Иә, сол ұрпақты жаңағы тәрбиелеп, мына қоғамымызға мықты азамат пен азаматша жіберу. Бірақ қазіргі таңда біздің қыздарымыздың мақсаты жаңағы бірденкеге кету емес, бірденкеге жету болып отыр. Яғни жан бағу болып отыр. Бұл мәселе жаңағы елімізде баяғыдан бар, қазіргі таңда өршіп кетіп отырған еліміздің демографтары дабыл қағатындай мәселе болып отыр. Статистика бойынша елімізде 400 мыңға жуық жаңағы тұрмысқа шықпаған қыздар бар екен. Яғни ол қаншама жағылмаған ошақ, көтерілмеген отау, және бір әйелді орташа есеппен 3 бала туады деп алатын болсақ, жаңағы 1,5 миллион туылмаған сәбилер деген сөз екен. Дұрыс айтасыз. Жалпы, сіз неше жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз? Мен өзім оқуымды бітіріп, 22 жасымда тұрмысқа шықтым. Жалпы айтыңыздаршы, қыз бала неше жасында тұрмысқа шығу керек? Енді қай жағынан алсақ та барлық табиғаттың заңдылығына сүйене отырып айту керек. Әрине, қыз баланың өз табиғатына сай, енді жоқ дегенде 24-25 жаста үйлену керек. Енді тіпті 27-28-ге дейін қазір созылып жатыр. Бірақ осыдан енді мен ойлаймын, енді 24-25-тен жай емес пе, Алма ханым? Енді әрине орта ғасырда, бұдан көне заманда білесіздер, қыз баланың өзінің жаңағы жан жақты физиологиялық тұрғыдан енді ұрпақ әкелу, дүниеге сәби әкелу жасы 12-ден 13-ден бастала береді. Ол кәдімгідей жаңағы физиологиялық тұрғыдан жетілген. Ал мына әлеуметтік, психологиялық тұрғыдан әрине қазіргі заманымызға сай ол 24-25 жас. Иә, өйткені заман өте оңай заман емес, сондықтан заманауи енді талаптарға сай сол 24-25-тен кем қалмаса деп ойлаймын. Сол дұрыс деп ойлаймын. Ал бүгінгі біздің кейіпкеріміз олай ойламайды.
Мен жаңағы 18 бен 25 аралығындағы қыздарды тұрмысқа шыққан дұрыс деп ойлаймын. Неше жаста дейсіз? 18 бен 25. Енді 18-де жаңағы мектеп бітіре сап тұрмысқа шық деп айтпаймын. Қазіргі заманға сай қыздың да жаңағы оққаны дұрыс, қолында дипломы, бір маман есі болған дұрыс. Мына заманда жаңағы көкірегі ояу, көзі ашық, балаларына ертең бір тәрбие бере алатындай жаңағы оң солын білетін қыз болу керек. Яғни қолында дипломы бар, 21-22 жасында тұрмысқа шыққан дұрыс 25-ке дейін. Негізі медицинада да дәлелденген 25-ке дейін бір баланы абзалы туған дұрыс. Дәрігерлер осыны жаңағыдай зерттеулерінде айтып жатады. Қыз баланың баланы дүниеге алып келетін жасы жаңағы 25-ке дейін деп айтылады. Дұрыс айтып отырсыздар, енді жаңа диплом деп қалдыңыз. Жалпы қыз баланың тұрмысқа шығарда диплом жаңағы болуы өзінде міндетті ме? Жоқ әлде на заманда міндетті деп ойлаймын. Өйткені барған жерінде басын көтеріп, яғни өзінің жаңағы қызының да әке-шешесі басын көтеріп бергенін қызының. Сондықтан да ертең диплом болмаса, ол балаларына қандай тәрбие береді? Өзі де оқып, он солын біліп шыққан дұрыс деп ойлаймын. Мысалы, диплом деген не ол? Мысалы, баланың жаңағы қыз баланың диплом алуы бұрындары міндеттелмеген, иә, бұрындары жаңағыда үйде көрген тәрбие. Мысалы, үйден кішкентай кезінен қандай тәрбие аласың, ол жақсы тәрбие алсаң, жаман тәрбие алсаң, қаншама сен оны оқыт, қанша мысалы шетелге жіберіп оқыт, иә, бес диплом алғыз қызыңа, бәрібір де ол санасына сіңбегеннен кейін ол дипломның түкке қажеті болмайды. Бұл тұрғыда не істейсіздер? Енді бұрынғы заман мен қазіргі заманды салыстыруға мүлде келмейді. Барлығы, ну, айтады ғой, бала бергенше санасымен бер дейді ғой. Үйдегі тәрбие дұрыс болу керек деп ойлаймын. Барлығы тәрбиеге байланысты. Рахмет. Қымбатты көрермен, бізде бүгінгі тақырыбымыз қыз мұраты деп аталады. Хабарласыңыздар. Ал дәл қазір біздің редакторларымыз дайындаған бейне сюжетке кезек берейік. Одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Қазақта 13-те отау иесі деген сөз бар. Ата-бабаларымыз текке айтпаған. Қыз 13-ке кіргенде толған айдай толықсып, ажарланып, бой түзей бастайды. Ал қыз тәрбиесіне аса мән берген біздің дана халқымыз. Қыз баланы сұқ көзден қорғап, қызға 40 үйден тыйым салған. Бұл тыйым салу қыздың құқын қорлау емес. Керісінше, қызды жамандықтан қорғау екенін дұрыс түсінген жөн. Иә, тыйым салудың астарында бой жеткен қызды көлденең көк аттының көзінен сақтап, оң босағадан абыроймен шығарып салу жатыр. Қыз бала қонақ, ол болашағана шаңырақтың берекесі, ұлттың ұяты. Олай болса, қыз тәрбиесіне аса мән беру ата-ананың ғана емес, отбасы мүшелерінің тіпті қоғамның парызы. Сондықтан қызды ұзатуға асық деген қағидан ұстанып, қыз баланы кәмілеттік жасқа толған соң тұрмысқа берген жөн. Өкінішке қарай бүгінде жасы 20-дан асса да, еркелігі басылмаған қызына отырған қыз орнын табар деп, қолтығына су бүркіп қоятын отбасылар қаншама. Қыз 20-дан асқан соң тек өз отбасының қамын ойлауды әдетке айналдырады. Жар болу бала сүйу мұратын кейінге шегере береді. Тұрмысқа шықсам, қыз күнгі еркіндігімнен, карьерамнан айырылып қалам деп қорқады. Тіпті ата-ененің қабағына қарауды, келген жерін туысым деп санауды жатсынады. Сөйтіп жүріп, кәрі қыз болғанын өзі де білмей қалады. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз қыз мұраты деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазу отыр. Енді сюжетті көріп алдық, я? Жалпы сюжетте айтып жатыр. Қазір карьера қуам, я? Оқу деп жатыр, я? Қыз балалар аса жаңағы тұрмысқа шығуды ойламайтын сияқты. Осының бәрі жалпы дұрыс па? Жоқ әлде қыз бала жаңағы Елнұр айтқандай бірден дипломын аласа, жұмыс істемей бірден тұрмысқа шығып кеткені дұрыс па? Енді осы тұрғыдан баланы кәдімгідей сонау ерте жастан, оқу, қолына диплом алғанда емес, оны сонау 10-11 жасынан, 12 жасынан алып кәдімгідей, егер осындай білімді біліп ата-ана болса,
сол кезден алып бағыттайды. Ол тұрғыдан мектептерде де сынып жетекші болсын, бәр мұғалімдер болсын, психологтар болсын, тура солай қазір біз бағыттап жетелеп келе жатырмыз. Қай жағынан болса да мамандық өте маңызды. Мамандықты таңдауда адаспау, ол өйткен адамның енді өмірінің екінші бөлігі ғой, ол мамандық енді ол қажеттілікті нетеді. Ал бірақ қай жағынан болса да осы бағыттау өте міндетті. Қыз баланың жаңағы үйде қонақ екенін, оның келешектегі ана болу, басқа бір әулетке келін болып, сол әулетті жаңағы әулетті, дәулетті ету ол оның парызы екенін, сол ана бақыттау керек, соны кішкентай кезінен жетелеу керек. Енді жаңағы үйден тәрбие берсек, жаңағы дипломын алмай дейік, иә, мысалы, бір-бірін жаңағы сүйіп тұрса, қыз баланың тұрмысқа шыға бергені дұрыс емес пе? Ертерек. Сонда біздің қоғамда кәрі қыз, отырған қыз деген түсінік мүлде болмас еді. Енді балалардың арасында қарым-қатынас, жастардың арасындағы, ол әрине егер бірін сүйіп атса, ол енді табиғаттың екінің біріне басына қондыра беретін бақ емес. Бірақ ондай бақ қонып атса жастарға, бір-бірін шынайы сүйіп атса, бір-бірін ата-анасы оны қолдап жатса, ол өте жақсы үйлесімді. Егер бір-бірін сыйлап түсініп, бір-бірін сүйіп қосылып жатса, бірақ бұл жерде де тәрбиенің орны өте маңызды. Өйткені қанша сүйу, жаңа махаббат деген сөздің мән-мағынасын айқындап кету маңызды. Махаббат деген ол жаңағы өте бір Алла Тағаладан берілетін ол бір ерекше сый. Ол өте-өте оның мәнін түсініп, жаңағы ғашықтық пен екеуінің аражігін ажырата білген адамға да махаббатқа келешекте жету мүмкін. Сонда сіздің ойыңызша ерте жастан тұрмысқа шыққан дұрыс емес дейсіз ғой, ой жаңағы толықсып, ойы 24-25 жасқа келгенде. Ал енді Алма ханым, айтыңызшы, жалпы мүмкін осы қазіргі уақытта бізге атастыру керек шығар. Қазір мысалы 30 жасқа дейін карьера қуып жүреді, мүмкін атастырылып қойса ол жаңағы сол оқуын да оқиды, карьерасында жасайды, бірақ жаңағы өзі атасқан жігітке тұрмысқа шығады дегендей. Жүрек қалауы деген бар ғой. Өйткені қанша ондай да болды. Мысалы, біздің менің буынымдағы отбасылық достарымыз бар, басқа бір таныстарымыз бар. Атастырғанда кездері болды. Олды да балалардың арасындағы сезімді денем құрай қарамау керек. Өйткені олар ертең өскенін кейін бір-бірін ұнатпай қалуы да мүмкін. Ол кәдімгідей екеулеттің арасында кәдімгідей бір кірбің түсіруі мүмкін. Сондықтан оған да өте бір ерекше қарау керек деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, мұқият қарау керек. Рахмет сізге. Енді Елнұр, айтыңызшы, жалпы қазіргі менің құрбыларымның арасында да, тіпті жаңағы жұмыста істеп жүрген әріптестерім арасында да бірден айтамыз ғой, неге тұрмысқа шықпай жүрсің деген кезде жақсы жігіт жоқ деп жатады. Мұның қандай бір себебі бар? Мысалы, жақсы жігіт болса, бүгін ақ жаңағы тұрмысқа шығуға дайынмын деп жүретін қыздар да бар. Негізі жаңағы кәрі қыз емес, оң жақта отырып қалған қыздар деп айтайық. Өйткені неге десеңіздер, менің тұрмысқа шықпаған қаншама әпкелерім, құрбыларым бар, оларға кәдімгі кәрі қыз десең ренжіп қалады. Сол қыздарымызды ренжітпеу үшін оң жақта отырған қыздар дейік. Бұл жаңағы 26-тан асқан қыздарды отырып қалған қыздар дейді ғой. Оларды жаңағы қыздарымыз жаңағы білім қуып, карьера қуып, уақыттарын жоғалтып алады. Енді қараңызшы, сіз жаңа айтып жатсыз, оң жақта отырып деп, иә? Мысалы, кәрі қыз деген сөзді сізбен біз ойлап тапқан жоқпыз, иә? Ол бұрыннан жаңағы атам заманнан келе жатқан дүние, иә? Отырып қалған қызды енді кәрі қыз деп бәр жерде барлығымыз естіп айтамыз. Кәрі қыз деген. Соны айтсаң, кәдімгідей ренжіп қалады. Сол жаңағы өзі оқуын оқып, жақсы жұмысқа тұрсам дейді, ол жұмыста белгілі бір жетістікке жетсем дейді, үй алсам, көлік алсам, шетелге шықсам дейді, ондай қыздар солардың бәріне жетіп алады да 30-40-қа келгенін білмей қалады. Одан кейін айналасындағы жақсы жігіттердің барлығының басы бос емес болып қалады. Сол ондай өзінің қамтамасыз ететін қыздар өзінен төмен жігітке қарамайды.
олар өзінен жоғары, жалақысы жоғары, бірнеше жетіске жеткен жігіттер қарайды. Ал ондай жігіттер сол 30-40-тағы қыздарға қарай мекен? Жоқ, көбінесе жоқ. Олар жаңағы өзінің тәрбиесін, тәрбиелеп алатын, өзіне еліп тұратын, жап жас 18-20 жастағы енді осыны айтшы, жас қыз деп бұрындары жаңа қыздың жас ерекшелігіне тоқтала кетсек, 13 пен 16 жас бойжеткен қыз деп саналады екен. Ал 16 мен 18 ол қыз бала деп саналса, 18-ден 25-ке дейін кәрі қыз деп саналады екен. Жалпы бұмен келісесіздер ме? Мен енді ойлаймын, қазіргі заманда онымен келісе алмаймын. Ол енді мүмкін бір жаңағы осыдан бір біраз ертерек кезде болған ұғым шығар, қалыптасқан ұғым. Қазір енді 24-те ой жас екенсің деп әлі үмітің көп екен алда деген сияқты сондай көзқарас кәдімгідей туындады ортада. Енді бұл сөзді жаңағы ата бабамыз бекер айтпаған сияқты. Мысалы адамның қыз баланың табиғатына, иә, мысалы байланысты айтылған ой сияқты. Барлығы өз уақытымен болған дұрыс деп ойлаймын. Уақытылы кетіп қыз әйел қырық жанды деп бекер айтпаған. Оқуды да оқып, жұмысты да істеп, бәрін үлгеру керек дейсіз ғой, бір сөзбен айтқанда. Рахмет, Елнұр. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Мына негізін алғанда қыз бала 13 пен 16 жастың аралығында тұрмыс құрған. Естіліп отыр ма? Жаңа ғана айтып кеттік, иә, айта беріңіз көрермен. Естіп отырмыз, теледидардың даусын басып қойыңызшы. Себебі мына одан кейінгі жағында қыз бала естіп әзірге келіп айтып жатыр, 13 пен 17 аралығында екіқабат болып жатқан қыздар. Бұл негізін алғанда бұл мына бағыттан бара берсе бұл қазақтың болашағы күмәнді жағдайға кетеді. Өйткені 20-дан әрі қарап өткеннен кейін бұл жан жағын бұл уже көріп былайынша қарағанда тұрмыс құрған әйелдерден басым болады оның айлакерлігі. Сондықтан бұны мүмкіндігі болғанша 10-11-12 класс қалғанның орнына 8-ші класс кезінен тоқтатып содан кейінгі жағында колледжге басқа жағына оқып жүрді, оқысын оқымаса тұрмыс құрамын деген жан болса тұрмысқа беру керек. Өйткені есін жинап жан жақты көрген қыз өзі екі мына күйеуіне мүмкіндік бермейді. Үстемдікті мына байын билеген әйел бақытты қатын деген бұл Қазақстанда көбісі мына отбасын әйелдер билеп кетті. Көрермен, көрермен, сіздің қыздарыңыз бар ма? Бар, бар, бар. Неше жасын тұрмысқа шыққан ба? Тұрмыста, Құдайға шүкір. Неше жаста шығып еді? 20-ға несі 20-ға. Ертеме бұл сіз үшін жоқ әлде жай ма? Не қылған дейді? Бұл сіз үшін ерте ме әлде жай ма қыздарыңыздың тұрмысқа шыққан уақыты 20 жаста? Сол дегенде сол 20-ның перифері 16 мен 20-ның аралығында тұрмыс құрса дегенде жан жағына өзінің авторитетін көтермей, әзір оқыдым және диплом бар анау мынау деп өзінің авторитетін көтергісі келеді де өзінің күйеуінің алдында. Мен табыс табам, өйтем бүйтем деп. Аха. Ал аға, тағы бір сұрақ қойсам, сізде келіндеріңіз бар ма? Бар, бар, бар. Аха, неше жасында келін болып түсті? Бірі 19, бірі 20. Оқыған беді, дипломдары бар меді? Я біреуінде диплом жоқ, біреуінде оқымай не қылып қойған. Аха. Аға, енді өзіңізде екі келініңіз бар екен. Салыстырып қараңызшы, біреуінде диплом бар, біреуінде диплом жоқ. Жалпы дипломның маңызы бар ма? Мен үшін ол әйел боламын, ана боламын, мен отбасы құрамын деп өсіп өнемін деген жан болса, ол диплом қажеті жоқ дейсіз ғой. Диплом болғанмен оны көрмеге қоймаймыз. Ол бірінші әйел болады, ана болады. Ол үйге үйбала үйіне басып келін болады, болу керек. Сол міндет сол үшеуінен өтсе, ол нағыз әйел. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Ұрпағыңызбен мың жасаңыз. Алғыс білдіремін сізге. Енді Алма ханым, жалпы көрерменіміз айтып жатыр. Диплом туралы, иә, жаңағы айтып жатыр. Дипломның
маңызды ештеңке жоқ деп жатыр бұл жерде. Сіз айтып жатырсыз, жаңа 24-25-ке дейін диплом алып, оқуын оқып деп жатырмыз, е? Жаңағы есейген шағында бірақ тұрмыс құру керек деп жатырсыз. Енді көрермен, деп көрерменге келетін болсақ, көрермен өте бақытты жан шығар деп ойлаймын. Өйткені оның кісінің қасында бір керемет ару ана, яғни әйелінің өте бір ақылды әйел деп ойлаймын. Өйткені ұл десе, ұл қыз десе қызы бар тәрбиелеп отырған, қыздары тұрмыста, келіндері қолында. Яғни осының бәрін ұйытқы болып, жаңа дұрыс тәрбиелеп отырған осы кісінің жары деп ойлаймын. Сондықтан бұл кісіге әйел адамның осындай бір отбасында осындай ұйытқы болған өте маңызды. Бұл да жақсы, әрине. Егер ондай бір аналар дәп сондай бір тәрбие беріп, айналасын өсіріп өніріп, көгертіп өте жақсы ғой. Өкінішке орай енді біз бәріміз жұмыс басты көп адамдар қазіргі заманда. Тіпті келінімен жарысып жұмысқа да кетеміз. Я болмаса жаңағы қыз балаларымыздың енді дер кезінде ақылын, көмегін беруге мүмкіншілігі болмай жатады. Сондықтан неше түрлі келеңсіздіктер туындап жатады. Рахмет Алма ханым, сөзіңіз аузыңызда. Біз телефон қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба? Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Жақсы тыңдап отырмыз. Мен тұрмыс құрғанмын, жасым 28-де қазір. Көрермен, анығырақ қойыңызшы, біз сізді естімей жатырмыз. Алло. Айта беріңіз. Өзіңіз тұрмыс құрғансыз ба, жасым қанша? Гүлді көйлектегі қыз тұрмыс құрған. Екі балам бар. Басқа сұрағыңыз бар ма? Жоқ, сол сұрағым мен болған. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Жеке жаңағы біздің Елнұрды сұрап жатыр екен. Жалпы енді айтыңыздаршы, диплом деп жатырмыз, иә? Жалпы қыздар 30 жасқа дейін жаңағы ел үшін, қоғам үшін жұмыс жасайды, иә? Енді жұмыс жасап жүріп жаңағы жігітке жаңа уақыты жетпей жатады, иә? Бұндай қыздарды жалпы кәрі қыз деп айтуымыз дұрыс па, Елнұр ханым? Әрине дұрыс, жаңа айтып отыр ғой, 26-тан асқандарды кәрі қыз деп. Жұмыс жасап, қоғам үшін жұмыс жасаса, мен ойлаймын, қоғам үшін жаңағы елін көркейту үшін, халқының санын көбейту үшін бала туу керек. Жаңағы айттым ғой, бәрін тепе-теңдікте ұстау керек. Баланы да туып, жұмысты да істеп, жаңағы ата-енеге келін болып, күйеуіне әйел болып, барлығына үлгеру керек. Әйел адам қырық жанды деп бекер айтпаған. Бәрін тепе-теңдікте ұстау керек. Ал енді жалпы айтыңызшы, қыз мұраты кету ме, жоқ әлде оқу ма, жаңағы диплом алу ба? Жалпы қыз мұраты не ол? Қыз мұраты кету де, дипломды да алу, және жұмысты да істеу. Жалпы Елнұр ханым, жаңағы нақтылап айтып кетейікші, осы қыз бала үшін дипломның қаншалықты жаңағы маңызды ол диплом? Маңызы бар деп ойлаймын. Өйткені өзі білім алмаса, ертеңгі кейінгі ұрпағына не тәрбие береді? Сондықтан да өзі біліп, көзі ашық болып, жаңағы кейінгі балаларына дұрыс тәрбие беру. Жалпы қараңыздаршы, ұрпаққа тәрбие беру, иә, мысалы қыз бала болашақ ана деп жатырмыз, иә. Бірақ сол дипломмен ғана тәрбие бере ала ма, дипломмен ғана байланысты ма, жоқ әлде жаңағы үйде көрген тәрбиесіне көбірек назар аударуымыз керек шығар? Ол әрине, бірінші тәрбиені үйден алады ғой, ата анасынан. Үйден көргенін жаңағы сыртқа соны көрсетеді. Мүмкін жаңағы үйде тәрбие алып, жаңағы оқу оқымай, жаңағы 16 жаста жаңағы тұрмысқа шығып. Жоқ, мына заманда оқыған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені барған жеріне басын көтеріп барады. Жаңағы ата-анасы да қызын жақсы жерге барып, жақсы жаңағы айтқанын қалайды ғой. Сондықтан да диплом алған дұрыс деп ойлаймын. Елнұр ханым, рахмет сізге, сөзіңіз аузыңызда. Дәл қазір қымбатты көрермен, бізде жарнама, жарнамадан кейін біз хабарымызды жалғастырамыз. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады. Иммундық жүйе мен зат айналымын реттейді. Көңіл күй мен күш қуатты арттырады.
инфаркт пен инсульттың қаупын төмендетеді. Неопрашөніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Ардақ тағайын, бұл сыралғы хабары. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алсақ, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба. Саламатсыз ба, көрермен? Несіздерге сенген мәселі хабарламақымыз өте. Жалпы ойын кезде біздің мына болашақ балаларымызға, қыздарымызға қарап отырмын. Бірінші рет көріп отырмын. Бұл болашақ негізі біздің өзімізге керек зат, артымызда кеткен ұрпақтар. Көбірек жаңа бір сұрақ қоя отыр. Дұрысы әрі мәселім не болды деді. Көремен, сұрағыңыз бар ма? Мынау өте мынамырға арғай жалғастырып тағы. Осы білім ғылым бар, кішкене кісілерде өмірлік тәрбиесі бар. Тәрбиелі маған ата жұрттың қалғаны бар ғой бәрі. Соның бәрін арғай жалғастырсаңыздар өте жақсы. Бұл өте пайдалы. Балаларымызды, қыздарымызды қанша айтсақ та. Көрермен, бүгінгі тақырыпқа байланысты сұрағыңыз бар ма бізге? Рахмет, болды. Басқа сұрағымыз жоқ. Рахмет, көрерменіміз тілек айтып жатқан сияқты. Алғыс айтамыз көрермен сізге. Ардақ тағайын, бүгінгі біздің тақырыбымыз қыз мұраты деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді жалпы Елнұр, айтыңызшы, жаңағы 22 жаста, жаңағы 18-бен 22 жас аралығында тұрмыс құру керек деп жатырсыз. Жалпы ерте тұрмыс құрғандар да мысалы, қандай да бір кішкентай қиындық туып жатса, бірден ажырасып кетіп жатады, көбінесе материалдық жағдайға байланысты деп жатамыз. Мүмкін жаңағыда ерте емес кішкене жаңағы дипломын алып, оқуын оқып дегенде, мүмкін сондай да тұрмысқа құру керек шығар. Бұл сұраққа қазір жауап бересіз. Телефон қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Көрермен, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Теледидардың даусын басып қойсаңыз, көрермен. Саламатсыздар ма, бағдарламасы. Мінекей мен мына қыз 18-25-ке шейін қарғыз атанама деп жатыр ғой. 18-ден 25-ке шейін бұрында мен мысалы өз басым 17 жасында тұрмысқа шықтым. Содан кейін оқыдым да, қызметте жасадым. Мына негізі оқу керек, оқу керек жоқ па дейді. Оқу керек, оқу тәрбиеге керек, еңбекке керек, қандай күнде де әйел болсын, еркек болсын, еңбек ету керек. Ал енді тұрмысқа шығатын уақытта оған қарамау керек. Мысалы, 17-де ме қалай енді жолын болып тұр, 16-да ма, 17-де ме, 18-де ме тұрмысқа шығып, жаңағы бала болып жатса ерте, ол да жақсы адамға. Ал енді оқып, арғыра енді карьер құрып кетеді біреулер мысалы, мен бәлінбай жатса шығамын деп жатады, ол болмайды. Дұрыс емес дейсіз ғой? Дұрыс емес, иә. Жөні келіп жатса, ертерек тұрмысқа шыққан. Өзіңіздің қызыңыз бар ма, көрермен? Жоқ, қызым жоқ. Келінім бар бірақ та. Келініңіз. Неше жаста келін болып түсті сіздердің әулетке? 22 жасында түсті. Соған қарап айтамын ғой. Мына 22 жаста түсті, дипломмен келді. Үйленді, балада тапты, қызметте жасады. Бұлай енді үйде отыру емес. Мен өзім
келінім айтын, үйде отырма, жұмыс істеді. Адам үйде отыра беріп, жаман болып кетеді ғой. Ортамен жүреді, тәрбие, олды тәрбие, олда еңбек, еңбек ету керек. Мен бала таптым, мен осы мен отырып қалдым деуге болмайды. Үйдің шаруасына да үлгеру керек әйел адам. Соның кейінгі тамағында жасап үлгеру керек, кірінде жол. Бәріне үлгеру керек дейсіз ғой. Көрермен, рахмет. Қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Роза, Роза. Роза Төлеген қызы. Роза апай, көп рахмет сізге хабарласып ой бөлісіп жатқаныңызға. Сұрағыңыз жоқ па? Көрерменде қонақтарымызға. Енді екеуі де дұрыс айтып отыр. Екеуі де дұрыс айтады енді. Мен енді көп көрген жоқпын. Мына жағында ана гүлді көйлек киіп отырған қыздың несін тыңдадым. Өте жақсы айтады. Жаңағы дұрыс айтады, оқуда болу керек, тәрбиеде болу керек деп жатыр ғой, соған қосыламын. Роза апай, өзіңіз ерте тұрмысқа шыққаныңызға өкінбейсіз бе? Жоқ, өкінбеймін. Ерте тұрмысқа шықтым, балалы болдым, одан кейін оқуда оқыдым. Оқуда оқыдым, қызметте істедім. Ешқандай да өкінбеймін. Аха, демек, бәріне үлгеруге болады дейсіз ғой. Рахмет, Роза апай. Өз үйімізден де тәрбие алдық, ата-енемізден тәрбие алдық. Мына жас болғанда ана үйдегі тәрбиеге, ата-енедегі тәрбиеге жастай барсаң көнесің бәріне. Рахмет, Роза апай, хабарласқаныңызға. Жаңағы сұрағымызға жауап бере кетсеңіз. Мүмкін жаңағы ерте отбасын құрып жатқандар көбінесе ажырасып жатады деп жатыр, иә? Осыған. Негізі қазіргі жастардың мінезі өте қиын. Менмендігі бар, эгоизм деген бар, тәкаппарлық деген бар, бір-бірінің мен деп басынан сөзін асырмай жатады. Бұл түбіне келгенде жаңағы үйінен алған тәрбиесіне байланысты. Яғни жаңағы анасының қызына айтып отырған ақылына байланысты. Мүмкін осындай жаңағы ерте ажырасып, не болмаса отырып қалған қыз жаңағы атына ие болып жатқандар мүмкін ата-ананың дұрыс тәрбие бермей жатқандығынан шығар. Негізі ойлаймын, сол жаңа 13 жасынан отау иесі дейді ғой, 13 жастан бастап қыз баланы жаңағы үй шаруасына араластырылып, тұрмыстық оңды солын танытып, тұрмыстық жағдайға дайындай берген дұрыс деп ойлаймын, 13 жастан бастап. Дұрыс айтасыз. Ал енді жалпы қазіргі уақытта көп қыздарымыз қалталы азаматсыз дейді, ақшасы болса, көлігі болса деп жатамыз. Мүмкін өзіне, өзінің жаңағы мұйына бір не құрастырып алған шығар, бір идеал жігіт, мысалы. Соны құрастырып, сол жігітті таппағанның кейін кәрғыз жаңағы атанып отырған шығар. Алма ханым. Ол да мүмкін. Психологиялық тұрғыдан айтып өтсеңіз. Психологиялық тұрғыдан, иә. Өйткені заман өзі кезінде тарылтып кеткен заманда көбінесе қиыншылықтарды, әке-шешесінің басынан өткен қиыншылықтарды көрген қыздар енді қай жағынан болса да өзін еркін сезініп, еркін бүкіл қажеттіліктерін қамту үшін осындай бір бар мүмкіншілікке, осындай материалдық құндылықтарға қол жеткізу тек қана ер азаматтың арқасында, сондықтан өздеріне сондай бір жар іздейді. Бұл дұрыс па? Бұл қаншалық дұрыс? Ол дұрыс емес әрине. Ол материалдық құндылық, ол бірақ күндік. Ал мына рухани жан дүниені байытып, оны ұлғайту, ойырсын, әлеуметтік ойырсын, көзқарасын қалыптастыру және 12-13 жасынан тіпті күйеуге бермесе де, бірақ үйде, отбасында дұрыс тәрбие берсе, жаңағы қандай да болмасын, бай қуатты отбасынан да шығып, бай қуатты отбасына барып тұрып ажырасып жатқан ол материалдық құндылық, қаншама отбасы бар. Сондықтан біз оны білеміз қазір, тек қана ол бар жоқшылық емес қазіргі елдерді ажырастырып жатқан, ол қай жағынан болса да әлеуметтік көзқарастың төмендігі. Яғни үлкенді сыйлай білу, айналасындағы адамдардың барлығын, мысалы туған туыстың жаңағы әлеуметтану деген ғылым бар. Ол жерде әр қыз болсын, ұл болсын өзінің әлеуметтік рөлдерін білу керек. Яғни ол үйде бала, түзде дос, сыныптас болсын, жаңағы қызметтес болсын. Яғни барлық өзінің әлеуметтік қызметтерін өте адал орындау керек. Сонда адал орындаған адам оның қай жағынан болса да рухани жан дүниесі бай адам. Өйткені ол біреуге көмегінде ешқандай тартынбай, аянбай береді. Материалдық, моральдық көмектің өзінің екі бөлек
несі бар. Енді дұрыс айтасыз, Алма ханым, жалпы психологиялық тұрғыдан айтыңызшы, жалпы осылай мен жаңағы ақшасы бар азам, жаңағы ер азаматқа тұрмысқа шығамын, мен бай жерге барамын деп ойлай білсе, мүмкін жақсы зат ойласаң, мүмкін сол орында алады. Психологияда бұл қалай түсіндіріледі жалпы? Енді біз әрине мына өзіміздің нелеріміздің арнайы жоспарларымыздың бәрін қарасаңыз, бәріне біз бағдар беріп отырамыз. Жаңағы, әрине адам нені армандайды, соған қол жеткізеді. Бірақ ол арманның бәрін өзінің іскерлік белсенділігімен, яғни ондай адамға қол жеткізу үшін өзіңде соған сай болуың керек, лайық болуың керек. Өзіңді де жан-жақты жаңағы адал еңбегіңмен, шынайы біліміңмен шыңдауың керек. Өйткені жетіске жеткен адам, ой өрісі кең адам өзіне теңіміз дейді. Ол материалдық тұрғыдан теңін емес, қазіргі заманда моральдық тұрғыдан теңіміз дейді. Рухани жан дүниесінің бай, кең болуына талап қояды. Рахмет, Алма ханым. Дәл қазір біз сюжетке кезек берейік, одан кейін хабарымызды, сұхбатымызды жалғастырамыз. Қызым оқы деді, мен оқыдым, мен оқыдым, мен оқыдым. Қаны орным? Қазақта 18 бен 25 аралығында тұрмыс құрмаған бойжеткендер кәрігіз аталадымыз. Бойжеткен қалайша кәрігіз болмақ. Кәмілеттік жасқа енді толған бұрымды тұрмыс құруға, үлкен өмірге дайын деуге келмейді дейді психолог мамандар. Себебі, бұл басылмаған жастықтың кесірінен ажырасудың саны артып жатыр деген пікірде. 18-інде мектептен түлеп ұшып, 21-інде маман атанса, ары қарай еңбек етіп, кірпіш болып қалануға ұмтылады емес пе? Болашақта тұрмысқа шығып жатса, күйеуіне тәуелді болмай, табыс табалса несі жаман? Керісінше, қайын жұртының алдында бұл да бір мәртебеге жатпай ма? Сонда біздің ақылы кемелденген қыздарды кәрігіз деп атағанымыз дұрыс па? Адам өз өмірінің суретшісі. Өмірінде кезіккен әр мәселенің шешімін өзгелерге қарап емес, өзінше бағамдап, қалағанын жасағаны дұрыс. Әйел болсын, мейлі еркек болсын, жеке өміріне байланысты қоғаммен санасу қате секілді. Елге салсаң, оң босағада қалып қою қылмыспен тең. Таңдаған тазға жолығат деген қағиданы былай ысырып тұрып, өзіңізге лайықты жарды жақсылап таңдаған абзал. Осы орайда Омар Хайямның әр нәрсені жегенше аш қалған дұрыс, әркіммен өмір сүргенше жалғыз болған дұрыс деген сөзі ойға оралады. Тіпті кейде бұрымдының отбасы құруға асықпауы ер жігіттің тарапынан батыл қадамның болмауынан ба деген ойға қаласың. Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз қыз мұраты деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді жалпы диплом деп жатырмыз, оқу керек деп жатырмыз. Жалпы айтыңыздаршы, дипломы барды құрметтеп, дипломы жоқты менсінбейтін дәрежеге жеткен жоқпыз ба осы біз? Жоқ. Қазір мысалы келін аларда дипломы бар мекен, оқыған бекен деп сұрап, сұрастырып жататымыз, иә? Мен ойлайым, әр адам өз үшін оқиды, өз үшін диплом алады, барған жеріне басын көтеріп бару үшін деп ойлайым. Ал жалпы мысалы ата-анаға келетін болсақ, қызым мектепіңді бітір, одан кейін жоғары оқу орнына түс, одан кейін жұмыс. Жұмыс те, жемісің де жегіз дейді. Осының арқасында біз кәрі қыздарды көбейтіп алған жоқпыз ба? Енді ол да бар. Енді қоғам болған ең адамдар әртүрлі болады. Ол да бар біздің әрине. Мен сені жеткіздім, бақтым, қақтым. Енді сенің парызың бізді асырау деп депте жатады. Ол болсын, қыз болсын, сондай бір міндет қойып атады ата-ана. Жалпы дұрыс па міндет қоюымыз? Ол дұрыс емес. Қыз балаға дұрыс емес деп ойлаймын. Жалпы қызға да, ұлға да дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені ана өз отбасында сүйіспеншілікке бөленіп, шынайы жаңағы ата-анасының мейіріміне, ықыласына бөленген адам ол оқысын, оқымасын, ол барлық мүмкіншілігінше ата-анасын өмір бойы қамқорлап, қолындағы барын бөлісіп өтеді. Ал тұрмысқа шықса да барын беру оны. Қыз баланы оқыту, жұмысқа кіргізу бұл ата-ананың міндеті. Ол өзінің міндеті. Рахмет, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қоңырау қабылдап алсақ, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз.
Көрермен, саламатсыз ба? Алло, сөйлей беріңіз, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз? Кешіріңіз, мына құқымыраты кету деп жатырды ғой. Бір Астанадан досымыз бар. 91 жылғы. Қызына қанша сөз салып нетеді, әлі жүр 26 жаста да. Ол қандай ақыл айтасыз? Оқу оқып жатырмын, оқуым бітірді. Енді Елмұрат деген досым. Жігіт ойланып жүр ма, сонда қыз ойланып жүр ма? Қыз ойланып жүр, қыз. Жігітке айтсам, сол қызды жақсы көремін дейді. Ал алып қашып кетуге қалай? Қазір енді 21-ші ғасыр ғой. 21-ші ғасырда да алып қашып кету деген бар ғой, болады ғой. Енді қызды қылығымен дейді ғой, ұзатып алған жақсы ғой. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Қазір біздің жаңағы қонақтарымыз сіздің сауалыңызға жауабын берер. Ал бір сұрақ қойсам, өзіңіз үйленгенсіз бе көрермен? Иә, үйленген. Әйеліммен 26 жасында үйленген. Сіз 26-да болдыңыз. Келіншегіңіз де 26-да болды ма? Иә, иә. Оқу бітіріп, қолайына үйлендім. Жай емес пе? Жоқ, жақсы болды. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. О, қызда бір сенімсіздік бар сияқты жігітке. Әлі де басқа бір жігітті кездестіріп қалам ба деген ой дейсіз. Одан да жақсысын кездіктірем деген оймен жүрген сияқты. Сіздің ойыңызша. Бір-біріне сезім болатын болса, онда оқуға қарамай жұмып алып кетіп қалу керек. Енді арасында неше жыл болды дейді ғой. Біраз жүргеніне, мен енді ол өйтіп қыз баланың несін аса бір неткін кемейді. Мен ойлаймын, бүйірде ер азаматтың өзінің жігерлігі. Қай жағынан болса да біз қыздар, шыны керек, қыздар қай жағынан болса да ер азаматтың сондай бір жігерлі. Болғанын қалайыз. Жаңағы дүп айтып, өзінің сондай бір... Онда жаңағы жігітіңіз өзі көндіре алмай жүр. Егер 5 жылдан асқан уақыт болса, ер азаматтың берді осалдылығы кішкен. Бізге тағы хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Алло, саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Мені сұрағым сол еді. Қыз балалармен бірге, ер жігіттерді де бірге тәрбиеласам, семьяға, қыз балалар, ата-аналар сұрады оны тәрбиелейді. Тамаққа, үй тірлігіне, жігіттерім кішкене қазір босан деймін ба, өзіне жауапкершілігі аз деп. Мен өзім бұрын мұғалім болған адаммын, ұлыма қазіргі заманға қарады. Өзім қысқаша сұрағым сол. Жігіттерді тәрбиелау керек. Көрермен, сіз неше жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз? Ал? Сіз неше жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз? Мен 22 жасымда. 22 жасыңызда. Ұл қыздарыңыз? Үш ұл, бір қызым бар. Келіндеріңіз? Қызымды тұрмысқа беруге қорқам қазіргі балалардың... Қызыңыз нешеде? Қызым тоже қазір 22-де. Не себепті қорқасыз? Өзіңіз 22 жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз? Мен енді ол кезде кішкене ағалар қорғанында болдым. Енді мен қоныс аударғаннан кейін қорқын қарайым. 22-де. Ал сіздің үрейіңізден жаңағы, сіздің қорқынышыңыздан қызыңыз отырып қалады деп ойламайсыз ба, қорқпайсыз ба осыдан? Жоқ, оны енді оқыды, дипломы алды, үй тірлігіне баға ұлда жақсы. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға, рахмет. Бүгінгі біздің жаңағы хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалыпты, хабарымызды қорытындыласақ. Бірек ауыз сөз бен. Енді ер азаматтарымызға ерік жігер берсін, өзіне сенімді болсын қашанда. 4-5 жыл деген енді өте көп уақыт, сондықтан бұл жерде ер азаматтың осалдылығы. Ал қыз балалар қай жағынан болса, қыз мұраты кету. Неше жаста алма қанымай дейші? Мен енді айтып тұрмын, заман талабына сай, қазір 24-25, өйткен әлеуметтік диплом, мамандықтан бұрын әлеуметтік ойырыс көзқарас болу керек. Рахмет алма қаным. Енді қыздарымызға айтатыным, жаңағы кейін 40-50 жасқа келген кезде, үйінде жұмыстан келген кезде, үйіне анашым деп шығатын баласы болмаса, жаңағы өзінің қорғанына алатын ер азаматы болмаса, сол күнге дейін өмір сүргені бекер деп ойлаймын. Сондықтан да тұрмысқа шыққандарын қалаймын.
жаңағыдай 25-ке дейін тұрмысқа шығып кеткен. Дипломдарын алып, көздер ашық. Рахмет еді. Бүгінгі сұралғының жаңағы хабары шығарылымы өте жақсы болды. Сіздерге алғыс айтамыз осындай әдемі мазмұндағымен құрғандарыңызға. Қымбатты көрермен, мен өздеріңізбен қоштасамын. Ертеңге дейін сау болыңыздар.